Сегодня мы с вами познакомимся с творчеством очень интересного, необычного, современного казахстанского художника. Бүгінгі мұражай хикаялары бағдарламасы қазақстандық суретші Андрей Ноданың шығармашылығына арналады. Белгілі кескіндемеші, графика шебері, өзіндік қолтаңбасы бар дарынды автор, терең мағыналы туындылар салумен ерекшеленеді. Тарлан сыйлығының лауреаты Қазақстанмен қатар басқа да елдерде танымал. Сонымен кейіпкерімізбен сұхбатымызды бастайық. Андрей, период вашего творческого становления. Андрей, сіздің шығармашылық жолыңыз басталғанда кеңес одағы ыдырап, елде саяси өзгерістер болып жатты. 80-ші жылдардың аяғымен 90-ші жылдардың басында отандық өнер мен мәдениет салалары біраз қиыншылыққа тап болды. Осы өзгерістер сіздің шығармашылығыңызға әсер етті ме? Первые шаги, они связаны, конечно же, с институтом, с нашим театральным художеством. Там были и первые показы у нас, и первые маленькие выставки. Суретші болып қалыптасуым Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясының қабырғасында жүрген кезден бастау алған еді. Алғашқы шағын көрмелеріміз сол жоғарғы оқу орнында өткен. Оған студенттер де ұстаздар да қатысатын. Кәсіби тұрғыдан шыңдалмаған жас суретші болсақ та, шығармашылықпен қызу айналысқымыз келді. Кейде көрмелерімізді кішкентай пәтерлерде өткізетінбіз. Бұл шамамен 85-ші жыл. Художников, в том числе и мою жену Наталью в будущем, так сказать. Ол кезде қайта құру әлі басталмаған. Михаил Павлович Шумулев есімді адам біз секілді жас суретшілерді құшақ жая қарсы алып, көрмені ұйымдастыруға көмектесетін. Болашақ зайыбым Наталья да сол көрмелерге қатысқан. Академиялық туындылардан басқа өзімізді толғандырған тақырыпқа қатысты композицияларда салуға тырыстық. Одан кейін қайта құру басталып, көп нәрсе өзгерді. 1988 жылы Жігер фестиваліне қатысып, таныла бастадық. Біртіндеп тәжірибе жинақтадық. Өзгеше бейнелеу тәсілі бірден қалыптасты ма? Живописи. И как это произошло? Для меня все произошло очень внезапно. Қолтаңбамның қалыптасуына флейта шатты туындым әсер етті деп ойлаймын. Жас студент болсам да көрерменге ұялмай көрсете алатын керемет сурет салуды көздедім. Десек те, жұмысым жоғары баға алады деп ойламаппын. Студентом зеленым я вот написал такую картину, которую не стыдно показать до сих пор. Содан кейін көп еңбектендім. Өйткені кәсібилік уақытпен келеді. Наверняка, конечно, все это подготавливалось постепенно, потихонечку, да? Но на сам результат показался неожиданно. Сіздің туындыларыңызға қарап бір ерекшелікті байқауға болады. Артық зат жоқ, кейіпкерлер де аз. Көбіне бір-екі бұйым немесе бір басты кейіпкер ғана болады. Рас. Біркелкі емес пе? Один из главных героев персонажей картин. Он не приедается? Абсолютно нет. Тут много, очень много есть. Жоқ, олай ойламаймын. Бос кеңістіктің көп болғаны жақсы. Басында туындының мазмұны қызықсыз, композициялық көркемдігі жұпыны болып көрінуі мүмкін. Что для меня даже в кино сюжет не важен. Для меня важна в кино даже картинка просто. Ал негізінде бұның астарында терең ой жатыр. Тек соны көре білу керек. Мысалы, мен үшін кинофильмнің мазмұны аса маңызды емес. Мен экрандағы көріністің қаншалықты әдемі, әсерлі жеткізілгенін байқауға тырысамын. Кескіндемеде де солай. Женщины к мужчине, семья. Это неприходящее все. И с этим можно очень долго работать. Я не думаю, что я исчерпаю до конца эту тему. Бірнеше ғасырдан бері бейнеленіп келе жатқан махаббат секілді мәңгілік тақырыптар бар. Қиялға еріп берсеңіз, бір ғана тақырыпты бірнеше көрініс арқылы суреттеуге болады. Дәл қандай көріністі суреттейтініңізді алдын ала білесіз бе? Жоқ. Жұмысты қалай бастайсыз? Или это долгие размышления перед тем, как подойти. Алдымен ұзақ ойланам. Қалай бейнелесем екен деген сауал мазалайды. Содан кейін ғана кенепке бір-екі сызық сала бастаймын. Біртіндеп нақты заттың, кейіпкердің сұлбасы көрінеді. Біраз уақыттан кейін тұтас бір композиция шығады. Жұмыс барысынан рахаттанып,
ләззәт аламын. Картина. Для меня это до сих пор иногда бывает такой фантастический момент. Волшебство какое-то, которое, ну, объяснить трудно. Сіз үшін түсті дәл таңдау маңызды екенін білемін. Кескіндемеден басқа, қандай техниканы жиі қолданасыз? Ну вот последние 2-3 года я занимаюсь скульптурой. Соңғы 2-3 жыл мүсін жасаумен айналысамын. Десек те, мен өз жұмыстарымды мүсін емес, нысан дер едім. Ағаш пен металды қолданамын. Түрлі заттарды қосып, ерекшелік табуға тырсам. Ойы өрнек салып, жазу жазам. Бұны сәл кейінірек көрсетермін. Кескіндемеден жалықсам, графикалық туындылар жасаймын. Негізінен, лино гравюра мен баспа графика сұнайды. Графиканың барлық тәсілдерін білемін десем өтірге емес. Бұл бағыттардың айырмашылығы неде? Кескіндемеде бастысы түс, ал графиканың өзгешелігі қандай? Линия, пятна, глубина. Бұл жанрда сызық пен пішін маңызды. Суретпен жеткізе алмаған ойларымды график арқылы көрсетуге тырсамын. Графикалық жұмыстардың мазмұны мен мақсаты бірден түсінікті. Сызықтар мен жолақтар көріністің мәнін ашуға септеседі. Граттаж деген техниканың көмегімен керемет туындылар жасауға болады. Замечательная вещь, абсолютно. Түрлі тәсілдерді қолданудан қашпайсыз ғой. Жоқ әрине. Өзгеріс болғанын қалайсыз ба? Я люблю изменения, но не кардинальные. Если в живописи. Түбегейлі өзгерістерді қаламаймын. Бейнелеу өнерінің шығармашылық өміріме қатты әсер еткені рас. Бұл жанрда көп өзгерістер болды. Жаңашылдыққа бет бұрып, шыңдалуды көздедім. Бұл маман ретінде дамудың жаңа бір кезеңі. Жастау кезімізде тәжірибе жинаудың қаншалықты пайдалы екенін түсіне бермейміз. Қызу жұмыс үстінде, шығармашылығында болып жатқан өзгерістерді аса байқамайды екенсің. Мысалы, флейташы композициясымен соңғы туындыларымның арасы жермен көктей. Болашақ туындыны салып бітіргеніңізді қалай түсінесіз? Бұл өте қиын. Дергезінде тоқтауға жетпек? Біріншіден жылдар бойы жинаған тәжірибемнің арқасында композицияның мағынасын жеткізгенімді түсінемін. Зайыбым Натальяның да ақыл кеңесіне құлақ түрем. Менің бірінші көрерменім де сыншым да сол. Кез келген суретші өзіндік қолтаңба қалыптастырып, қайталанбас ерекшелігін көрсеткісі келеді. Бұған қалай қол жеткізуге болады? Флейташы туындысынан кейін қандай өзгерістер болды? Ну это как раз вот было во времена флейтиста. Потому что вот была некая группа моих друзей, которые все работали в... Тәжірибе мен еңбек қажет. Бір топ суретші болып бас қосып, көрерменді таң қалдыру жолдарын талқылайтын біз. Шығармашылығымызды жетілдіруге ықпал ететін іс-шаралар жайлы пікір алмасамыз. Басқа суретшілердің туындыларымен танысып, кітап оқитын біз. Қызықты кинофильмдерді қарап, әлемді тамсандырған музыкалық шығармаларды тыңдадық. Осылайша өз дүние танымымызды кеңейтуге тырыстық. Бәрі еңбекпен келеді. Нақты бір жолы бар деп айта алмаймын. Білікті кәсіби маман болғыңыз келсе, үнемі ізденіп жұмыс істеу қажет. Бастысы осы. Чтение прекрасных книг и слушание музыки и так далее, так далее. Это все скапливает, это все багаж. Из него все произрастает. Это ведь очень, ну почти невозможно объяснить. Что касается стиля. Өзіндік қолтаңба бірден қалыптаспайды. Көрмеге келген көрермендер көптің арасынан дәл менің туындыларымды тауып жатса, мен үшін одан асқан жоғары баға жоқ. Міне, мына картинаның авторы Нода деген сөзді есту мен үшін үлкен бақыт. Кез келген суретші, көрермен менің жұмыстарымды бірден таныса екен, шығармашылығымның ерекшелігін байқаса екен деп армандайды. Быть узнаваемым, узнанным. Ну и по возможности признанным. Как
Сіздің әрбір композицияңызда басты кейіпкер мен оны қоршаған орта арасындағы қарым-қатынас бейнеленеді. Мысалы, Құспен сырласу атты туындыңызда терең бір драмалық ой жатыр деп санаймын. Қандай сезімді бейнелегіңіз келді? В первую очередь, я думаю, что это состояние одиночества человека, когда уже и говорить не с кем, остается только... Жалғыздықтан үш құса болған адамды көрсеткім келді. Тілдесіп, сырласу үшін бір тірі жан таба алмаған ол құспен әңгімелесіп отыр. Ойнақтарып, шер тарқатсам дейді. Осы ауыр сезімді жеткізу үшін қара және қызыл түстерді қолдандым. Ақ түс боямасыз өмірдің, ащы шындықтың белгісі секілді. Кейіпкердің көңіл күйін, көкірегін кернеген сезімді жеткізуге тырыстым. Көп туындыларыңызда жалғыздықтың дәмін татқан адам бейнеленген. Неге? Өйткені айналамызда ондай адамдар көп. Жаныңда қуанышыңа куә болып, қиналғанда қол ұшын беретін адамның жоқтығын сезіну оңай емес. Осы ойларымды қағаз бетіне түсіргім келеді. Есть. И вот они выходят и просят на холсты. Кейіпкерлер мен көріністерді ойдан шығарасыз ба? Вот что преобладает в поиске сюжета? У меня вымысел, скорее всего. Потому что я ведь не пишу реальных людей, да? Не пишу конкретные портреты. Я не пишу... Автор ретінде өзімді толғандырған ойларды кейіпкер бейнесі арқылы жеткізуге тырысамын. Өмірде бар адамдарды салған емеспін. Портреттердегі кейіпкерлерде ойдан шығарылған, мені шабыттандыратын, жұмыс істеуге итермелейтін өмір ақиқат емес, қиялында туған көріністер. Работа «Грустная дорога» относится как раз к числу ранних работ, созданных в 1985 году. 1985 жылы салынған «Мұңды жол» атты туынды автор шығармашылығындағы алғашқы жұмыстардың бірі. Бұл Андрей Ноданың ерекше қолтаңбасы әлі қалыптаса қоймаған кезі. Суретші қандай бағытта жұмыс істейтінін де нақты білмеген. Бұл композицияда жалғыздық жайлы. Туындының көркемдік шешімі ерекше. Қырнан салынған әйел бейнесі кенептің шетіне жақын орналасқан, ал композицияның бос бөлігінде жол бейнеленген. Кеңістікте бейнеленген жол сары түсті. Бұл шуақ пен жылулыққа толы үміт пен сенімнің нышаны секілді. Десек те туынды түрлі жаңалық пен қызыққа толы өмірде жаныңа жақын адам табалмаған, жалғыздықтан шаршаған, уайымға беріліп, салы суға кеткен адам жайлы. Сол себепті автор күрделі түстерді қолданған. Бұл ішкі тартыс пен қарама-қайшылықтарды дәл жеткізе білу үшін қажет. Сары, қара және сұр түстерді бірге қолданып, ортақ үйлесім таба білу автордың шеберлігі. Суретші адам мен қоғам арасындағы қарым-қатынасты көрсеткісі келгендей. Натюрморт проходит сквозной линией через творчество Андрея Ноды. Ему очень интересно прослеживать взаимоотношения предметов и окружающей их среды. Но Андрей Ноданың шығармашылығындағы басты жанрлардың бірі – натюрморт. Автордың мақсаты – заттар мен кеңістіктің өзара үйлесімділігіне қол жеткізу. Десек те Андрей Нода алдындағы затты айнытпай салатын суретші емес. Ол үшін заттың қасиеті, ерекше бейнесі маңызды. Суретші көріністің мағынасын ашуға, оны жан-жақты көрсетуге тырысады. Оның туындыларындағы кеңістік қисық айна секілді құбылып тұрады. Заттардың бейнесі мен көлемі өзгеше. Кейде олар тым үлкен, немесе кішкентай болып бейнеленеді. Автор қозғалысқа да мән береді. Кейбір суреттерде ауыр заттар көрерменнің үстіне құлап қалатындай көрінеді. Кеңістік құбылып, заттарға жан біткендей болады. Композициялар көрерменді сыйқырлы бір әлемге жетелейтіндей. Андрей Нода күнделікті өмірде қолданатын әрбір заттың қаншалықты маңызды екенін жеткізгісі келеді.
геометриялық жазықтықтар мен бояулар үйлесімділігі натюрморттың мағынасын ашуға ықпал етеді. Дәл осындай ерекшеліктер автордың ескі ыдыс атты композициясында айқын көрінеді. 2003 жылы салынған туынды Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер мұражайының қорында сақтаулы. Әбілхан Қастеев представляет один из замечательных образцов натюрморта, который прослеживает в своем творчестве Андрей Нода. Неоднократно в своем разговоре Андрей Нода өз сұхбаттарында зайыбы Наталья Литвинова жайлы жиі айтады. Ол да суретші. Кейіпкеріміздің басты сыншысы, көрермені ақыл кеңесін аямайтын серіктесі. Мұражайда Андрей Ноданың туындыларымен қатар Наталья Литвинованың да керемет композициясы бар. 1997 жылы салынған бұл жұмысты алғаш көргенімде қатты таңғалғаным рас. Түнгі көгалдандыру жұмыстары атты композицияның мазмұны, бейнелеу тәсілі өте күрделі. Онда әбден қараңғы түскенде қала көшелеріне жас көшеттер отырғызып жатқан кейіпкерлер бейнеленген. Ертегілер әлемінен келгендей көрінетін адамдардың сұлбасы да, түр әлпеті де ерекше. Түнгі көгалдандыру жұмыстары табиғатты қастерлеу, қоршаған ортаны сақтап қалу қажеттігін көрсететін туынды. Высаживают молодые саженцы для того, чтобы сделать наш мир, нашу жизнь чуточку лучше. Безусловно, в картине «Ночные озеленители» присутствует то тепло, та любовь, которая всегда необходима нашему прекрасному миру. Андрей Нода – ироничный философ. Андрей Ноданың шығармашылығында сезім мен адами құндылықтарға арналған туындылар да кездеседі. Автор адамдар арасындағы қарым-қатынасты зерттеп, оны қағаз бетіне түсіреді. Адами қасиеттер қай ғасырда да өзінің маңыздылығын жоғалтпайтыны анық. Сол себепті бұл тақырып қашанда өзекті бола бермек. Мысалы, «Танысу» атты туындыда ер адам мен әйел бейнеленген. Алғаш рет кездескен олар бір-бірінің жанарына ұрлана қарап тұр. Көзілдірік таққан адам қылымсыған әйелдің сұлулығына тамсануда. Үнсіз әңгімеден басталған кездесу үлкен сезімге әкелеме жоқ па? Оны уақыт көрсетер. Суретші ойындағы көріністі бейнелеп, хикаяның немен аяқталатынын көрермен өзі ойлап тапсын дегендей. Кейіпкерлерді баураған сезім тұңғиығын көрсету үшін автор күрделі бояуларды қолданып, өзара үйлесімділік таба білген. Подчеркиваю, что он уже все сказал, и только очередь зрителя включиться и искать свои вибрации, свои отклики на эти удивительные и прекрасные работы ироничного философа Андрея Ноды. Мұражайдан кейін Андрей Ноданың шеберханасына бас сұқтық. Қылғалам шебері жұмыс үстінде. Қиялына ерік берген авторға бөгет жасауға болмайды. Сол себепті алыстан ғана тамашалайық. Мына суретте бір топ адам бейнеленген. Беттеріне сандар жазылған. Бұл нені білдіреді? Сан жазудың мақсаты не? Трепетно или произвольно, или как это происходит? Единственное, могу сказать, что эта работа для меня важна. Мен күнде жұмыс істеп үйреніп қалған адаммын. Суретші көзі мен қолын үнемі жаттықтырып тұруы қажет. Ынтам болмай, не салатынымды білмей тұрғанда адамдардың бет әлпетін бейнелеймін. Бастаған әрбір жұмысты аяғына дейін бітіремін. Адамның бетіне жазылған сан, менің дәл осы сәттегі көңіл-күйімді білдіреді. Бүгін 327 деген сан салғым келді. Уайым қайғыны білмейтін адамға құсайтын сияқты. Бүгінгі көңіл-күйім осы. Ертеңгіні уақыт көрсетер. Thank you.
Мұражай хикаялары бағдарламасын YouTube желісіндегі арнамыздан көре аласыздар.